Ал енді назарларыңызға спорт жаңалықтарын ұсынамыз. Қазір қазақстандық теннисшілер мен хоккейшілер әлемдік аламандарда сәтті өнер көрсетіп, тіпті сенсациялық жеңістер тіркеліп жатыр. Ал Астанада бокстан жастар арасындағы Азия чемпионаты жалғасты. Анық-қанығын әріптесім Аслан Қаженов айтып беруге дайын. Қайырлы таң, Аслан. Қандай ақпар бар сізде? Рахмет, әріптестер. Біраз ақпараттар бар. Алдағы минуттарда жалғастырамын. Алматы облысының Іле ауданына қарасты Ақши ауылында Қайрат футбол командасының бұрынғы ойыншысы Рамазан Естемісовті еске алуға арналған футболдан республикалық турнир өтті. Заманында Сейділда Байшақов, Тимур Сегізбаевтармен тізе қосып, жасыл алаңда жасындай жарқылдаған Рамазан Атымтайұлы ұзақ жылдар бойы Алматы облысының Күрт ауданындағы спорт мектебін басқарып, жас ұрпақты футболға баулады. Ұлы жеңіс күні мерекесіне орай ұйымдастырылған республикалық ашық турнир екі жас ерекшелігі бойынша өтті. Жастар арасындағы сында Жамбыл ауданының Аққайнар командасы топ жарды. Ал 45 жастан жоғары топта Қарақыстақ командасы бірінші орынды жеңіп алды. Ауыл спортын дамытып, жас өрендерге жол ашу мақсатында бұл турнирді болашақта дәстүрлі түрде ұйымдастырамыз, деді футболшының ұлы Азамат Естемісов. Рамазан ағам, тағы айта кетейін, Қайрат командасында ойнаған Сейділда Байшақов, Тимур Сегізбаевпен қатар Жамбыл облысында Далақайнар деген бірінші лига командасында ойнады. Әрине, қазақ балаларының ішінен мықты-мықты үлкен жақсы спортсмендер шығу әбден мүмкін. Әріптестер, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Хабарымызды жалғастырсақ.